сәлеметсіз бе бүгін біз сізге монте карло әдісі бойынша модельдеу деген не екенін түсіндіретін боламыз қараңғы бөлменің ортасында тұрғаныңызды елестетіп көріңіз шығатын екі жол бар сіз олардың қайда екенін білмейсіз біреуін тапқыңыз келеді бөлмеде тағы екі қате есік бар олар арқылы электр тогы өтеді егер сіз біреуін тапсаңыз сіз ойында сәтсіздікке ұшырайсыз сонымен не істеу керек біз бөлмеде қозғалудың кейбір стратегиясын жасай аламыз мысалы сіз бір кезде соқ бағыты таңдап қабырғаға тірелгенше сол бағытқа бет аласыз содан кейін есікті тапқанша Сіз солға немесе оңға бұрылып қабырға бойымен жүресіз сіз есікті ашқанда не ұтасыз немесе ұтыласыз ол қандай есікті табуыңызға байланысты егер біз сізден осы ойында сәттілік табу мүмкіндігін сұрасақ ше есептеудің дәстүрлі әдісі шығу есіктерінің санын бөлмедегі барлық есіктердің санына бөлу бұл жалпы төрт есіктің екі шығатын есікті құрайды және бұл елу пайыз ұту мүмкіндігіне оңай ма бұл ойынды қиындатайық қараңғы лабиринтінің ортасында тұрғаныңызды елестетіп көріңіз лабиринттен төрт шығу жолы бар олар сізді бір проблемаға осы бөлмеден шығуға әкеледі бөлмеден ал қазір ұту ықтималдығы туралы не деуге болады бұл бұрынғыдай қарапайым проблема емес егер біз негізгі комбинаториканың ережелерін қолданатын болсақ онда барлық нұсқаларды тікелей қарастыруға және есептеуге көп уақыт кетеді олай болса біз не істей аламыз Есіктерге қарай жүруді қайта-қайта қайталау біз ойын шартын білеміз лабиринт қабырғаларынан секіріп кете алмаймыз немесе онда қап қоймаймыз елестетіп көріңіз біз осындай симуляцияны он мың рет қайталадық және сіз соңында шығатын есікті неше рет тапқаныңызды жазып отырдық сіз төрт мың мәртеде есікті тауып жеңіске жеттіңіз ал қалған алты мың рет дұрыс емес есіктерді таңдап электр тоғымен зақымдандыңыз сіз төрт мыңды он мыңға бөліп мұнда жеңіске жету ықтималдығы қырық пайыз деп тұжырымдайсыз ойын ережелеріне сүйене отырып біз ықтималдылықты есептей алдық шын мәнінде монте карло әдісі бойынша модельдеу осылай жұмыс істейді осы әдісті анықтайық монте карло әдісімен модельдеу белгісіз айнымалыны бағалау үшін алдын ала анықталған ережелер жиынтығына негізделген кездей соқ кіріс үлгісін қолданады бізде статистикалық жиынтық бар мысалдар жинағы біздің лабиринтпен келтірген мысалымызда бұл лабиринт арқылы ықтимал жолдардың барлық жиынтығы болды бұл үшін енгізілген ережелер жинағы бар есікті тапқан кезде ойынды тоқтату 80% пайыз ықтималдықта лабиринтте бұрылу адам қабырғаға тірелген кезде 60-40 ықтималдығы ықтималдықпен солға немесе оңға бұрылу және тағы да басқа. сонымен осы ережелер тізімін қолдана отырып біз белгісіз айнымалыны есептеу яғни шығу ықтималдығын анықтау үшін лабиринттегі әрекетіңізді бастаймыз. ақыр соңында бұл нақты статистикалық жиынтықпен салыстырғанда нақты мәнді табудың жақсы алгоритмі болады деп үміттенеміз монте карло әдісімен модельдеу жалпы мақсаттағы алғашқы цифрлық компьютер энияк пайда болғаннан кейін мүмкін болды сол жақтағы суреттегі станислав улам мен оң жақтағы суреттегі джон фон нейман эниякты алғашқы рет монте карло әдісімен модельдеуді іске қосқандар ғалымдар оң жақ суретте бейнеленген энияк компьютері соншалықты үлкен болған ол бүкіл бөлмені алып тұратын болған және біздің лабиринт мысалын модельдеу екі сағатты алатын еді монте карло кодтық атауы улам мен Фон нейман 1940-шы жылдары манхэттен ядролық қаруды дамыту жобасында жұмыс істегеннен бастап қолданыла бастады әдістің атауы монакодағы монте карло казиносы атауына байланысты шыққан осы казино тақырыбын монте карлода модельдеуді қолдану мотивінің мысалы ретінде пайдаланайық сіз казино әрқашанда жеңеді деген сөзді естіген боларсыз ол казиноның кірістілігін сипаттайды біз сізге монте карло әдісі бойынша модельдеу бұл көзқарасты қалай дәлелдей алатындығын көрсетеміз ол үшін америкалық рулетканы алайық бұл 38 сегіз қалтасы бар бірден 36 алты нөл және нөл нөлге дейінгі нөмірлері бар доңғалақ сіз жасай алатын тігілген бәстің көптеген түрлері бар бірақ қарапайым түрде көрсету үшін біз тек тікелей тігілген бәсті аламыз бұл тігілген бәсті жасау үшін сіз алдын ала жалғыз санды таңдайсыз біреу допты лақтырып рулетканы айналдырады доңғалақ баяу айналуына байланысты доп ортаға қарай неғұрлым жақындай түседі және соңында бөлімдердің біріне түседі егер сіз дұрыс санды тапсаңыз сіз тігілген бәсті 35-ке еселейсіз мысалы егер сіздің қойған тігілген бәс 1 доллар болса сіз 35 доллар ұтып аласыз егер сіз дұрыс болшам, жасам, болжам жасамасаңыз онда тігілген бәсті жоғалтасыз Нәтижелерді модельдеуден бұрын 1 доллар салып, ойыншының орташа пайдасын есептейік. Сіз 38 жағдайдың бірінде 38 доллар ұтып аласыз. Және 38 жағдайдың 37-де 1 доллар ұтыласыз. Мұның бәрін есептеңіз және сіз -2 екі ға бөлінгенді аласыз. Яғни, сіз орташа есеппен бес бүтін жиырма алты пайыз тігілген бәсіңізді жоғалтасыз бұл ойыншыны қатты қорқытпауы мүмкін бірақ бәрібір де көп ақша ұтуы мүмкін солай ма енді оны модельдейік мына графикке қараңызшы бұл америкалық рулеткадағы тікелей тігілген бәс үшін монте карло әдісімен модельдеудің мысалы мұнда және келесі симуляцияларда ойыншы он мың доллардан бастайды және бір қатар тігілген бәске жүз доллар қояды мұнда қатарынан бес тігілген бәс бар әр тігілген бәс саны үшін сценарий жүз рет модельденетін болады графиктегі түрлі түсті сызықтар жекелеген симуляцияларды көрсетеді қалған ақшаның орташа мөлшері әр графикте көрсетілген бұл жағдайда он доллардан бастап қоятын ойыншы орташа есеппен 9968 доллар алады. Егер ойыншы қатарынан 10 рет тігілген бәс қойса, соңында 9936 доллар болады. Бұл 64 долларды жоғалту мен тен. Әр сценарийдегі шығындар сомасы 5,26%-ға жақын екенін ескеріңіз біз алдында оны күтілетін шығын ретінде есептедік мұнда ойыншы әрі қайсысы 100 доллардан он 10 тігілген бәс қойды бұл яғни елу екі бүтін алты доллар жоғалтады деп күтілуде бұл сан біз есептегендей алпыс төрт долларға тең біздің ойыншы симуляцияда ұтылады елу дәйекті тігілген бас қойсаңыз сізде 9752 доллар болады. Жүз тігілген бас қойудан кейін 9720 доллар болады. 500 тігілген бас қойудан кейін не бәрі 6908 доллар болады. 1000 тігілген бас қойудан кейін 3492 доллар болады бұл кезеңде қарапайым ойыншы мұндай тікілген бәске қызығушылық танытпайды ал казино қызығушылық танытады казиноны бес айналымнан кейін не болатыны қызықтырмайды оларды мыңдаған миллион айналымнан кейін не болатыны қызықтырады ақырында он мың тігілген бәс қойғаннан кейін ойыншы орташа есеппен 39348 доллар қарызы болып қалады графиктегі жоғарғы көк сызыққа қараңыз мүмкін казинодан жүз елу доллар ұтып алып кететін бақытты бір адам болады азатған ақша ұтып алатын тағы бір екі адам болуы мүмкін бірақ тұтастай алғанда казино ойыншылардан пайда табады басында айтылғандай казино әр қашан женеді монте карло әдісімен модельдеуді қолданудың тағы бір танымал мысалын қарастырайық ол пи жуықтау шамасын есептеу идея суретте көрсетілгендей кездей соқ түрде екі бірлік қабырғаларымен шаршы ішінен бір қатар нүктелерді модельдеп және шаршы ішіне салынған радиусы бір бірлікке тең шеңберді елестетуден тұрады енді шембер алаңының шаршы алаңының қатынасынан пиді ді шығарамыз шеңбердің ауданы оның шаршыдағы радиусына көбейтілген пи ге тең екенін білеміз ал шаршының ауданы оның шаршы жағына тең бұл жағдайда шеңбердің радиусынан екі есе үлкен шаршы радиусына алымы мен бөлімін бөліп біз төртке бөліп оңайлатылған бөлшек пиді ді аламыз сондықтан біз шаршы алаңына бөлінген шеңбердің ауданынан төрт есе үлкен пи шамасын есептеу формуласын шығара аламыз егер модельденген нүктелердің саны жеткілікті үлкен болса онда бұл қатынас шаршы ішінде пайда болған нүктелер саны шембер ішінде пайда болған нүктелер санына бөлінгеніне тен деп болжауға болады біз бұл мәнді формулаға ауыстыра аламыз және пиді бағалай аламыз бұл модельдеу осы слайдта көрсетілген назар аударыңыз пайда болған n нүктелер саны өскен сайын пи мәнін жақындату оның шын мәніне жақындай береді статистикада бұл құбылыс үлкен сандар заңы деп аталады ол жерде шығыс деректердің орташа мәні қайталанатын тәуелсіз тестілердің саны өсуіне қарай айнымалының нақты мәніне сәйкес келетін болады енді спортпен байланысты соңғы мысалды қарастырайық егер сіз теннис матчты көрген болсаңыз онда олар көрсететін статистиканы мысалы осында көрсетілгендей доп түскен жерін көрген боларсыз мұнда теннистегі допты беру бағыты көрсетіледі мұнда жеңімпаздар мен ойыншының қатерліктері есептеледі бұл кестеде допты беру бірінші доп беруінің жылдамдығы екінші доп беруінің жылдамдығы және ойыншының кері қайтара доп беру туралы статистика көрсетілген спорт туралы айтқан кезде көптеген статистикалық мәліметтерді ескеру қажет және егер сіз осы мәліметтерге қарап отырып матчта кім жеңетінін тапқаныңыз келсе бұл өте қиын болуы мүмкін дәл осы жерде монте карло әдісімен модельдеу пайдалы болады егер сіз осы статистикалық деректерді кіріс ретінде пайдалана отырып бір миллион ұтысты ойынды немесе тіпті матчтарды модельдесеңіз кімнің жеңіске жететінін болжай аласыз бұл сіз үшін белгілі бір ойыншыға тігілген бәс жасау қаупін есептейтін спорттық тігілген бәс әлеміндегі өте стандартты өнім сонымен қатар монте карло әдісі бойынша модельдеу бұрын эллоу рейтинг жүйесінде қолданылған элло рейтинг жүйесі бұл ойыншының ойындағы күшін бағалау 2006 жылы ол бейсбол командасының плей офф кезеңіне шығу ықтималдығын болжау үшін пайдаланған болатын